Алла Тағала бізді сынақсыз қалдырмайды ешқашан. Біз сыналамыз. Оны да Алла Тағала білдірмей жатып сынай салмайды. Алла Тағала білдіреді бірінші. Құрандағы аятымен білдіреді. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бақара сүресінде айтқандай, «Валя наблуаннакум», біз әлбетте сендерді сынаймыз дейді. Басқа жолы жоқ па Раббымыз? Жоқ, әлбетте сендерді сынаймыз дейді. Қалай? Немен? Бишейин минал хауфи вал жуғи. Сәл қорқытамыз сендерді. Қараңыздар. Бірақ неге сынайды? Біз білмейміз ғой өзімізді. Ваяхсабуна аннакум мухтадун дегендей, олар ойлайды дейді, біз бәріміз тура кетіп баратырмыз деп. Жоқ. Тура емес нәрселер көп. Соның бәрін сынайды. Малдарынан кемітеміз. Минал амуали вал анфуси. Жаныңнан кемітем. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Жаныңнан кемітем деген ауырып қалуымыз. Немесе жаңа біреудің кішкентай баласы